Бұрынғы кеңес одағының соңғы президенті Михаил Горбачев 91 жасында дүние салды. Марқұм бір кездері қырғи қабақ соғысты қантөгісіз аяқтады, ал оның советтер елінде жүргізген шектеулі еркіндікке негізделген саяси және экономикалық реформалары бақылаудан шығып кетіп, КСРО-ның күйреуіне жол ашты. Нобель сыйлығының лауреаты ақш пен ядролық қару санын қысқарту туралы келісімге қол қойып, екі Германияны біріктірді. Ал 1989 жылы шығыс Еуропаның коммунистік елдерінде демократияны талап еткен шерулер басталғанда Горбачев ол мемлекеттерге әскер кіргізген жоқ. Бұл жағдай сол кездегі кеңестік 15 республиканың тәуелсіздікке құлшынысын тіпті күшейтіп, 91 жылы кеңес одағының біржола ыдырауына алып келді.